сәлеметсіздер ме достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп пікір жазуды ұмытпаңыздар. Мағжан Жұмабаев өмірі 1800-1938 жылдары. Күн шығыстан таң келеді, мен келем. Күн күңіренеді, мен де көкте күңіренем. Жердің жүзін қараңғылық қаптаған, жер жүзіне нұр беремін, күн берем. Деген жүрегі от, рухы биік, жалынды ақын Мағжан Жұмабаев 1893 жылы солтүстік Қазақстан облысының Булаев ауданында дәулетті отбасында дүниеге келеді. Тумысынан өте зерек Мағжан 4 жасында өзінің әкесі Бекен болыстың мектебінде оқып, қазақтың арғы-бергі өлең жырларын, ертегі дастандарын түгелге дерлік жаттап алады. Бала жасынан зерек болып өскен Мағжан табиғаттың өз тілі бар дегенге сенетін, соны білуді, үйренуді армандады. Мөлдіріне ұзақ қарап, көл жағасындағы ақ маржан тастарды уыстап алып, иіскеп, көзін жұмып, рахаттанып тұрғаны апасы Күләндам, қызы Күлзипа естелігінен де шындық. Білімге жаны құштар Мағжан Үпедегі Упа Ғалия медресесінде оқиды. Медреседен алған терең білімін жетілдіре отырып, ол әдеби ортаға ерте араласты. Араб, парсы, түрік тілін жақсы меңгеріп алды. Ақынның өзі күллі түркі халқының тарихымен танысты. Түркі халқының тарихын жетік білуі оны қазақ топырағында бірден-бір түрікшіл ақын етті. Ертеде Түркістанды Тұран дескен, Тұранда ер түрігім туып өскен. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған, түріктің тәңір берген несібі ғой. Еліңді, жеріңді сүйсең, Мағжандай сүйіп, Мағжандай жаза біліңдер. Қысқы жолда әңгімесі. Қараңғы түн сардала, көрінбейді айнала. Боран соғып тұр борап, жолды басқан құр сорап. Астымдағы жануар құлағын қайшыландырып, зорға борт-борт желеді, ызғарлы жел долданып. Екі иіннен дем алып, ішін тартып осқырып, кейде қатты ысқырып, андай ұлып бір мезгіл. Екі санын шапақтап, біресе сақ-сақ күледі. Боранын тәңір ашпады, жол білмей бастады. Көрінген бір жарық жоқ, босаң сыйды қара көк. Сары далада адасып, суық кебін жамылып, қаларын кім біледі. Балалық шақ әні. Балалық шағың патшаның тағы, тіл жетпес оны бағалап. Көп өтпей жыл, тек жүрмей біл, ілгері күнді сағалап. Үйрен білім жастықта, білмей өз жанға қастықта. Білген жан көсем, сөйлесе шешен. Жұртты аузына қаратар, білімдінің сөзі ем, мейірімі көп, өзі кең, нәрсені іске жаратар. Жұртына ол мақтаулы, сыбыға үлкен сақтаулы, пәлі деп қарсы алар, іс қылар тежеп. Жас жүрек өжет, бет келгенді ары алар, қайда барса сыйымды, білімі мол бұйымды. Сағындым әңгімесі. Абақтыда айдан, күннен жаңылдым, сарғайдым ғой сардаламды сағындым. Қара шығым құлыным деп зарлаған, алыстағы сорланамды сағындым. Жатқан үйім қабырғасы қаратас, жарық сәуле жылы күнге жаны қас. Ауыр иіс, ылғи қара көлеңке, ерте кеште күндіз түні арылмас. Тапал, салқын, тым қараңғы үңгір тар, есігімде мықты қара құлып бар. Кіп-кішкене терезелер темірлі, мұнда үйден кісіге естілер ащы зар. Алтын күнді, қара жерді сағындым, жан жолдасым жүйрік желді сағындым. Асау тайдай еркелетіп өсірген, ағайынды туған елді сағындым. Ас бола ма сасық сорпақ қара нан, алма бетте қалмады ғой тамшы қан. Қоңырау қағып оятады ақырып, тым болмаса сібірлеп те атпай таң. Бостандықта өткен күнді сағындым, желдей зулап кеткен күнді сағындым. Жыл құсындай ұшсам, қонсам ерікті, ойдағыны еткен күнді сағындым. Ойыны бір құрдастарды сағындым, тілегі бір жолдастарды сағындым. Келешекке бірге жоспар құрысқан, сырласатын жан достарды сағындым.
не көрсем де алаш үшін көргенім, маған артық ұлтым үшін өлгенім. Мен өлсем де алаш өлмес көркейер, істей берсін қолдарынан келгенін. Қазағымды, қалың елді сағындым, Сарыарқамды, сайран жерді сағындым. Балдай бұлақ мөлдір күміс көбікті, арқадағы айдын көлді сағындым. Тәңірейем, өзің алшы панаңа, тас бауырлар зарға құлақ салама. Баласынан тұтқын болып сарғайған, кім жеткізер сәлемімді анама. Абақтыда айдан, күннен жаңылдым, сарғайдым ғой, сар даланы сағындым. Қарашығым, құлыным деп зарлаған, алыстағы сорлы анамды сағындым.